Сумкаңды, мен кеттім. Сабақ басталуына әлі біраз уақыт бар екен. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сен отыр. Орныңа отыр. Жарайды. Әдеттегідей сумканы осы жаққа қояйын. Қазір бізде осындай 2 сабақ болады. Сабақтарыңды ашыңдар. Сенің кітаптарың осында тұрады. Мына жерде сенің кітаптарың. Кітаптарыңды сап алып кет. Құттықтаймын, сенің апаң директор болды. Директор болды ма? Маған айтпады ғой. Қалай саған айтпайды? Тосын сый шығар. Жарайды. Жарайды, бізде сабақ аяқталды. Жүр кеттік. Тың-тың. Не болды? Директор ханым, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Танысып қойыңдар. Бұл біздің жаңа директор. Орындарыңа отырыңдар. Анашым. Жарайды. Бұл біздің сыныптағы Алинаның анасы десек те болады. Жарайды, сіз өзіңіздің кабинетіңізге. Жарайды, мен апарайын. Сіздің кабинетіңіз, міне сіздің кабинетіңіз. Жаңағы охранникті осында отырғызып қоясыз. Бұл осындай, өзіңіздің баспа, өзіңіздің серіктесіңіз. Жарайды, біз сабақты бастай береміз, сіз бара беріңіз. Жарайды, сабақты оқимыз. Жарайды, апай. Бай. Жарайды, барлығың сабақтарыңды оқып болсаңдар, ең бірінші Алинадан бастаймыз. Жарайды. Мен үй тапсырмасына берген сабағымды айтайын, жаттауымды. Жарайды, міне. Мен, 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 мен. Бестік баға туралы түс. Ұйықтап жатып түсімде айға ұшып барыппын. Алыстағы жұлдыздың ұстап бірін алыппын. Жақын келіп жаз дидар, күнге қарап сөйледім. Әна асыл күн қарашы, нұрдан менің көйлегім. Күн сөйледі сол кезде. Көйлек саған не керек, қызым болшы сен менің.